Бұл ертеде болған оқиға. Бір күні мамыражай жаздың түнінде кішкентай итальян ауылында таңғажайып оқиға болды. Дәл осы түні осы жерге әлемнің ұлы жиһангері Джиммини атты шегірткені сиқырлы жел ұшырып алып келген болатын. Жолдан шаршап шалдыққан шегіртке қараңғы көшелермен ары бері сенделіп ұшып жүріп, алыстан әлсіз жанып тұрған шамды байқап қалады. Бұл Джеппеттаның шеберханасының шамы еді. Джимминидің білуге қатты құмартатын әдеті барды. Джеппеттаның шеберханасында таң тамаша болар заттар жетерлік еді. Шегіртке ұл балаға ұқсайтын ағаштан жасалған қуыршақтың жанына келіп қонды. Қуыршақ дайын, тек оның қасы мен ернін ғана салу керек екен. Осы кезде Джиммини баспалдақпен төмен қарай түсіп келе жатқан адамның аяқ дыбысын естіп тықылып қалды. Джеппетта қария қуыршақты аяқтауға кірісті. Ол балаға қара қас пен жымиып тұрған еріннің суретін салды. «Мінекей», деді қарт. «Мен саған атта ойлап таптым. Пиноккио». Ол кішкентай достарына қарап еді, Фигара мысық та, Клео есімді алтын балық та, басқалары да көңілдене құптады. «Қане сені тексеріп көрелік», деді Джеппетта. Ол барлық сағаттарды сыңғырлатып, Пиноккиомен билей жөнелді. Бір кезде сағат тілі ақырғы рет соғылды да, үнсіздік орнады. «Түн болды», деді қария. «Ұйықтаңдар қымбатты достарым, қайырлы түн». Джеппетта, Фигара мен Клео тыныш ұйықтап жатқан. Бір кезде шеберханадан жарқыраған көгілдір түс пайда болды. Джиммини көзін ашты. Бөлменің ортасында таңғажайып сұлу ханшайым фея тұрды. «Қымбатты, қайырымды Джеппетта», деді жұмсақ үнімен ол. «Сен үнемі адамдарға жақсылық жасайсың. Сенің асқақ армандарыңды орындауға көмектесемін». Сұлу фея Пиноккиоға жақындап сиқырлы таяқшасын сермеп қалып, «Орныңнан тұр, Пиноккио, оян, мен саған өмір сыйлаймын». Кенеттен ағаш қуыршақтың қол аяғына жан біте бастады. «Бір күндері өзіңнің батыл, шыншыл екеніңді танытсаң, сен нағыз шынайы балаға айналасың», деп уәде берді фея. Джиммини шегіртке ағаш қуыршаққа жан бітіп жатқанын тамашалап тұрған еді. Пиноккио екі қолын алға созып, оларды айналдырып қимылдата бастады. Мен қозғала алам», деді сұқ саусағын аузына апарып. «Сөйлейді алам, мен тірімін». Көгілдір фея шегіртке Джимминиге бұрылды. «Пиноккиоға жол көрсетуші керек. Ненің жақсы, ненің жаман екенін түсіндіріп отыру қажет. Бұл жауапкершілікті ала аласың ба?» Шегіртке басын құрметпен изеді. Ханшайым фея сиқырлы таяқшасын қайта қолына алып былай деді. «Джиммини шегіртке, мен сені Пиноккионың ақылшысы, көмекшісі етіп сайлаймын. Ал сен, Пиноккио, өз ақылшыңды тыңда, әсіресе қиын қыстау кездерде». Ол осылай деді де жоқ болып кетті. Қуаныштан кеудесін шаттық билеген Пиноккио жаны бар балаша гүлдерді құлата төменге ыршып түсті. Бұл шудан Джеппетта оянып кетті. Пиноккио ханшайым феяның өзіне өмір сыйлағанын шаттана жеткізді. Ал қария ағаш қуыршақты құшағына қыса берді. Пиноккионы құшақтап шаттана шыр көбелек айналған қарт «Мен ұлды болдым!» деп қуана айқайлап жіберді. Джеппетта таңертең Пиноккионың қолына әліппе мен алмасын ұстатып, мектепке шығарып салды. Жолда келе жатып Пиноккио екі оңбаған жон түлкі мен Гидеон мысықтың көзіне түсті. «О, қараңдар, жіпсіз қуыршақ!» деп мырс етті түлкі. «Бұл Стамболи қуыршақтар театрына керек таптырмас олжа ғой». «Иә, шынымен де», деп құптады мысық. «Сол жерге өткізіп, қалтамызды қампайтпаймыз ба?»
Олар қарақшы достарымен бірге Пиноккионың артынан жүріп отырды. Джон баланың алдына шығып, таяғын созып еді. Пиноккио секіріп өтем деп жерге құлап түсті. Ей, өзің абайламайсың бей? Деді түлкі қуланып. Ағаттық бізден болса, кешірім сұраймын мырзам. Таныстыруға рұқсат етіңіз. Мен Достойнгтон Подлоу, ал мынау менің досым Гидеон. Сізге жай ғана Джон боламын. Айтыңызшы, қайда асығып барасыз? Мектепке, деп саңқ етті Пиноккио. Солай ма? Деп мырс етті Джон. Мектеп? Не үшін керек сізге? Сіз оңай табыс табуға болатын жолды білесіз бе? Мен театрда айтам. Музыка, шапалақ, даңқ, атақ. Пиноккио театр жайлы көп білгісі келіп құмартты. Ол мектепке келе жатқан жолын ұмытып, әлгі екеуінің артынан ере берді. Жол үстінде Джон мен Гидеон ауыз жаппастан Пиноккионы мақтай берді. Сенің тырсың батың да қандай келісіп тұр. Сен тумадарымсың. Я, деп қоштай берді Гидеон. Шексіз мақтауларға бас айналған Пиноккио мектеп жайлы мүлдем ұмытып кетті. Қуыршақ театрының қожайыны Стромболи мұнандай таңғажайып бақытына сене алмады. Жіпсіз қуыршақ, деді ол шалқып тасып, қолдарын ысқылап. Мына ғаламатты көру үшін көрермен маған бәрін береді. Стромболи мысық пен түлкіге бір қап алтын беріп, ризашылығын білдірді. Ал Пиноккио болса, сахнада өнер көрсету үшін дайындыққа кірісіп кеткен еді. Сол күні кешкісін Пиноккио Стромболи театрының сахнасында ән де айтты, би де биледі. Залдағы көрермендердің көздері жанып тамашалап, ду қол шапалақ соғылды. Ол көрерменге ұнайды, деп ойлады өнерін тамашалаған шегіртке. Пиноккио өз бақытын тапқан болу керек. Мен оған енді керек емеспін. Көрсетілім аяқталған соң, Стромболи мырза Пиноккионы құттықтады. Құттықтаймын, балақай, сен керемет өнер көрсеттің. Үйге тезірек барып, бәрін әкеме жеткізейін, деді аптыққан ол. Үйге? Әкеме дейсің бе? Деп сұрады қабағын түксите Стромболи. Ха-ха-ха-ха, мені күлдірдің ғой. Сен енді менің жеке меншігімсің. Сондықтан да сен маған бағынбасаң, өнеріңнің күлін көкке ұшырамын. Залым театр қожайыны баланы сол сәтте торға қамап тастады. Пиноккио енді тұтқынға айналды. Джеппетто мектептен әлде қашан оралуға тиіс ұлын тағатсыздана күтті. Кеш қарайғанда ол қолына аспалы шамды ұстап, үстіне шапан іле салып жаңбырлы түнде далаға шықты. Пиноккио! Пиноккио! Деп айқайлады ол көшелерді кезіп жүріп. Қайдасың ұлым? Тезірек үйге орал, мен сені күтудемін. Джиммени шегіртке Пиноккио қамалған тордың есігін ашпақ болып еді, тым ауыр екен, күші келмеді. Осы кезде фея пайда болды. Пиноккио, мектепке неге бармадың? Мен мектепке бара жатқам, деп күмілжіді Пиноккио. Жолда көздері бақырайған құбыжық кездесті. Пиноккио айтып үлгергенше оның мұрны жылдам өсе берді. Джиммени ұяттан қызара берді. Пиноккио өтірік айтқан сайын, оның ағаш мұрны алға созылып өсе берді. Мүмкін, сен жалған айтып отырған боларсың, деп сұрады фея. Есіңде болсын. Кішкентай өтірік, уақыт өткен сайын, мұна мұрның сияқты өсе береді. Мен енді өтірік айтпайтын боламын, деп уәде берді Пиноккио. Осы сәтте фея оның мұрнын түртіп еді, мұрны әп сәтте орнына келді. Фея көз алдында жоқ болып кетті, ал тордан шыққан Пиноккио мен Джиммени үйге қарай қаша жөнелді. Ауыл шетінде Джон мысық пен Гидеон түлкі Ник Туз атты оңбағанмен танысады. Мен тентек ұл балаларды жинап алып, аралға апарамын, деді. Маған балаларды әкеліп берсеңдер, мен сендерге алтын беремін. Көшеде Джон мен Гидеон Пиноккионы кездестіреді.
Сен тағы қайда асығып барасың? деп сұрайды Джон. Үйге, әкеме деп жауап берді Пиноккио. Ол мені қатты уайымдап күтіп отырған болар, Тоқтай тұршы. деді Джон. Сенің шекең жұқарған екен. Тамырыңды басып көрейінші. Қан қысымың көтеріліп тұр ғой. Түріңде шаршаңқы. деп басын шайқады түлкі. Саған тез арада тынығу керек. Ол үшін саяхатқа шығу керек. Күшің орнына келер. Иә, бірақ, деп ойланып қалды Пиноккио. Ешқандай да бірақ емес. Қазір бірнеше минуттан кейін аралға экскурсияға баратын көлікке отырғызу басталады. Мінекей, орын, ғажап өмір, қызықты ойындар, тәттілер. Мектептің қатал сабағы емес. Асығу керек. Әйтпесе, кешігіп қаласыңдар. Джиммини екі алаяқтың Пиноккионы белгісіз бағытқа қарай алып кетіп бара жатқанын көзі шалып қалады. Пиноккио! деп айқайлады шегіртке. Джеппетто әкеңді ойладың ба? Пиноккио бұл кезде тым ұзап кетіп еді. Көңілді кештер мен қызықты ойындар, тәтті кәмпиттер жайлы әлгі адамдардың аузынан суы құрый айтқан ертегілері есін алғаны соншалық, ол өзінің ақылшы серігі бар екенін ұмытып кетті. Түлкі мен мысық Пиноккионы әлгі аралға апарар үлкен күймеге алып келді. Арба көңіл көтеруге асығып аптыққан, жүздерінен қуаныш лебі ескен балаларға толы еді. Никтуз түлкі мен мысыққа бір қап алтынды ұстата салды да аттың басын қозғап кеп қалды. Осы сәтте Джиммини арбаның артқы жағына жабыса қалды. Алға жүгірмектер, деп айқайлады Никтуз аралға келген соң. Көңілдеріңді көтеріңдер, бұл жерде болмайды деген сөз жоқ. Барлығы тәтті кәмпит пен балмұздаққа қарай жүгірді. Содан соң тербетпе айналмаларға қарай ағылды. Пиноккио көңілі желдей есіп, бір қолына тәтті нан мен, бір қолына балмұздақ ұстап жеп келе жатып, жолда Фитиль есімді сары балаға соқтығысып қалады. Сен не жеп келе жатырсың, деді ол Пиноккиоға мазақтай қарап. Кішкентай балаларға ұқсап, түкке тұрғысыз тәттілерді жеп. Одан да жүр, менімен. Темекі шек, бильярд ойнайық. Аралда кеш батып, түн орнағанда Никтуз қызметшілеріне былай деп бұйырды. Мұналарды қамап тастаңдар, қоршауды жабыңдар. Қоршаулар тарс-тарс жабылып, балалар қамауға алынды. Сендерге аз уақыт қалды, сүйкімсіз балалар. Араларыңдағы біреуді бір нәрсе күтіп тұр. Джиммини Пиноккионы бильярд ойнайтын залдан тауып алып ұрса бастады. Сен қайда жүр екен десем, осында жүр екенсің ғой. Қане, үйге кетеміз. Пино, бұлғай мақұлық, деп қарқылдап күлді Фитиль. Сен алар емеспін. Сен оның ақылын тыңдайсың ба? Фитиль менің жақын досым, деп Пиноккио ақталмақ болып еді, Джиммини өкпелеп теріс бұрылды. Жақсы, деді ол. Олай болса, мен кетем. Джиммини Никтуздың балаларды есекке айналдырып, алыс бір жерге жіберетіні жайлы айтқанын құлағы шалып қалды. Ол бір сұмдықтың боларын сезіп, екі өкпесін қолына алып, Пиноккиоға қарай жүгіре жөнелді. Ол бильярд залға кіргенде жан түршігерлік жағдайға тап болды. Фитиль түгелде есекке айналып кеткен, ал Пиноккионың құлақтары есектікіндей өсіп, құйрық пайда болып үлгеріпті. Артымнан ер, деп бұйырды шегіртке. Олар аралдан сытылып шығып, шаршап шалдығып үйге келсе, әкесі Джеппетто орнында болмай шығады. Достары қарияның қайда екенін ойланып отырғанда, аспаннан бір көгершін ұшып келіп, Пиноккиоға хат ұсынды. Джиммини шегіртке хатты оқып болған соң терең күрсініп алып, бұл Джеппетто әкейден жеткен хабар. Ол сені жерден, көктен іздеп сенделіп жүргенде, алып кит оны жұтып қойыпты. Бірақ ол кісі киттің ішінде тірі екенін мәлімдейді. Пиноккио қандай жағдай болмасын әкесін құтқаруға асықты.
Ол көл бетіне қалқып шығып қалмайын деп, есектікіндей құлағына ауыр тас байлады да тереңге сүңгіді. Пиноккио, тоқта, мен де сенімен барамын, деп шырылдаған шегіртке артынан ол да көлге күмп берді. Олар ақырында алып китті тапты. Міне, осы жалмауыз, деді сыбырлап Джиммини. Бұл керек десең, кемелерді тұтастай жұтады. Бізге оған жақындаудың қажеті жоқ. Бірақ оның ішінде менің әкем отыр ғой, деп зарғақты Пиноккио. Біз бұл жерге оны құтқару үшін келе жатырмыз ғой. Қорқақ болма, Джиммини. Алып киттің ішінде ескі бір балық аулайтын жыртық кемеде қария мен Фигара мысық отырған еді. Олардың жейтін тамақтары да таусылған еді. Киттің аранына түсер қандай да бір азықты күтіп отырды. Ей, өзі қандай өмір болды өзі. Мұны алпауыттың ішінде аштан өлгенше, ұлымды бір көріп көз жұмсам арманым болмас еді. Қайда жүр екен қарғам? Осы мезетте алып кит топ балықты жұтып жіберді. Бұл балықтардың ішінде Пиноккио да бар еді. Бұл оның әкесіне жетудегі ойлап тапқан жалғыз амалы еді. Бұл уақытта қабағы салыңғы қария қармағы бір нәрсеге ілінгенін байқап қуанып кетті. Клео, Фигара, қармағымыз майланды достар, енді аш қалмайсыңдар. Қармақты тартып судан алып шығып еді, өз көзіне өзі сенер емес. Пиноккио, қария қадалып қатып қалған. Мен ғой әке, мен Пиноккио деп айқайлап жіберді олы. Пиноккио, бұл сен бе, ұлым менің, деді толқып кеткен қария өз-өзіне енді келіп. Ол ұлын қатты қысып құшағына алды. Джеппетто тұрып жатқан жерінде өздерін сыртқа алып шығар шағын қайық жасап жатқанын, бірақ мұның да көмегі тимейтінін айтып мұңайды. Осы сәтте ақылды ұлына керемет бір ой келді. Әке, осы жерге үлкен өрт қояйық. Алпауыт түтінге қақалып жөтелгенде бізді өз-ақ сыртқа шығарып жібереді. Осылайша олар жұмыла өрт қоюға кірісті. От жалыны лаулап, үлкен өртке айналды. Пиноккионың ойы жүзеге асты. Алпауыт ішіндегі қою түтіннің қара жалынына шыдай алмай, арандай аузын кең ашып жөтеліп қалды. Ағаштардан жасалған шағын тақтайшаның үстіндегілер көк мұхиттың үстіне бір-ақ шықты. Алақай, біз құтылдық, деп айқайлап жіберді Пиноккио. Жаңа ғана араннан атқып шыққан азықтардың еркіндікке шығып алып сайран салып тұрғандарын көріп ызаланған алпауыт, қашқындардың маңайында жалынға шыдай алмай, бірде көкке көтеріліп, бірде суға гүрс етіп құлап жатты. Ақыры шағын тақтайшаның күл талқанын шығарды. Қария мен бала, Клео мен Фигара суға құлады. Жүзуді білмейтін Джеппетто суға батып бара жатқан еді. Көмекке келген Пиноккио әкесінің жағасынан ұстап алып, жағаға қарай жүзе жөнелді. Жағасы тым алыс терең су бетінде әлгі алпауыттың артынан қуып келе жатқанына қарамай, ержүрек Пиноккио әкесін қалай да аман алып қалуды ойлады. Бір кезде қанша уақыт өткені белгісіз, алып толқындар оларды жағаға лақтырып тастады. Қария құм үстінде оянды. Денесінің бәрі көгерген, қол тигізбейді. Ең бастысы тірі ғой. Қария жан жағынан ұлы мен достарын іздейді. Клео балық та, Фигара мысық та аман сау екен. Ал Джиммини болса, су бетінде қалқып жүрген бөтелкенің үстінде қалқиып отыр. Пиноккио қайда кеткен? Олар оны еш қимылсыз сұлық жатқан жерінен тауып алды. Джеппетто жақын маңайдан табылған бір қаңқа үйге Пиноккионы көтеріп алып келіп жатқызды. Құлыным, батыр ұлым, деп қария етегі жасқа толып егіле берді. Осы кезде әлгі сиқырлы көгілдір түс қайта пайда болып, ханшайым фея көрінді. Ол қимылсыз жатқан Пиноккионың жанына келіп: Мен саған, егер әділ, әрі ер жүрек болсаң, нағыз балаға айналдырамын деп уәде беріп едім ғой. Орныңнан тұр, Пиноккио, сенің уақытың келді, балам. Пиноккио осы уақытта оянған еді. Жан біткен қол аяғына қарап қатты таң қалды. Әке, мен тірімін. Мен кәдімгі адам болдым, деп қатты қуанған ол айғайлап жіберді. Қария баланы көтеріп алып жерге түсірді де асыр сала билей жөнелді. Джиммини әке мен ұлының бақытты жүздеріне қызыға қарады да
көз алдында ғайып болды. Ол Пиноккиоға жақсы мен жаманды ажырата білуді үйретті. Міне, оның орындалған арман мақсаты. Шегіртке дос белгісіз жаққа бет ала ұшты. Кім біледі, оның алдында әлі де талай қызықтар күтіп тұрған шығар.